Сәлем, жиі сөз етілетін отандық жұлдыздардың өміріне шолу жасайтын Инста Ньюс назарларыңызда. Бүгін Нұртастың талпынысын, Диастың көңіл көтерген, Зирузаның әнін сөз етеміз. Жорданы Нұртас Адамбай қазақша үйренуге бел буғанын айтқан болатынбыз. Оған режиссер кіріскенде секілді, өйткені соңғы посттарын мемлекеттік тілде жазуда. Тіпті оқырмандарынан қате болса күлмей, дұрыстауды сұрап жатыр. Егер Нұртастың жазғандарын оқи қалсаңыз, қатесін айтып отырыңыз. Бұл да кішкене болса да көмек. Ендеше ел болып бір қазақты қазақша сөйлетейік. Алдияс Аблаев қазақша үйренгісі келіп жүрген жоқ, бірақ үйрену оған түк емес. Өйткені жанында Ғалымжан Молданазар досы бар. Ол болса Диасқа болды. Көңілі көтеріліп кетеді. Шынайы күлкісінен қатты қуанғанын аңғаруға болады. Ендіше адал достарыңыз көп болсын. Диас Аблаев Молданазардың жанында болғанына қуанса, Зируза екінші туындысының жарқа шыққанына мәз. Әншінің кезекті туындысы «Айтенді» деп аталады. Саған сонда айбен күн, күлімдейді әрбір күн, ойламай бұл еш бір мұн. «Айтенді» Айта кетейік, Кокум Мьюзик енді ресми түрде iTunes-та да бар. Зирузаның екінші әні біздің аталмыш музыка дүкенінде енуімізбен сәйкес келуде. Осылайша қос тарапқа да қуанышты жаңалық. Ендеше көшіріп алуға асығыңыздар. Сондай-ақ Samsung компаниясы да мынадай қызықты пост жариялады. Онда су жаңа Samsung S8-дің жарыққа шыққанын хабарлауда. Бұл смартфон бұрынғыларынан мүлде өзгеше болмақ. Мысалға көздің мүмкіншілігімен сіз оны бұғаттай аласыз. Сондай-ақ оның дизайны жағынан да айтарлықтай өзгерістер бар. Толығырақ таныстықларыңыз келсе Samsung KZ сайтынан таба аласыздар. Айтпақшы алдын ала тапсырыс берген жандарға компания арнайы сыйлықты да дайындап отыр. Ендеше асығыңыздар. Отанды жұлдыздар тағы қандай постымен қызықтырар екен, оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.